Түстерді үйренеміз. Сен қалай ойлайсың, мұнда күлгін түсті транспорт бар ма? Бұл дұрыс жауап. Бұл күлгін контейнеровоз. Сен сұр түсті білесің бе? Сұр түсті транспортты көрсетші. Өте жақсы. Бұл сұр бомбалаушы. Ойланып тап, жасыл түсті транспорт қайда? Сен сондай ақылдысың. Бұл жасыл пойыз. Балақай, ойланып жауап бер. Қоңыр транспорт қайда? Тамаша! Бұл қоңыр балық аулау катері. Қай суретте қызғылт сары көлік бар? Иә, бұл қызғылт сары экскаватор. Ақ түсті транспорт қайда бейнеленіп тұр? Сен дұрыс таптың. Бұл ақ автоцистерна. Ал қызыл түсті көлік қайда? Иә, бұл қызыл жол талғамайтын көлік. Сен қалай ойлайсың, сары көлік қайда? Ғажап, бұл сары каток. Мұнда көгілдір түсті транспорт бар ма? Жақсы, бұл көгілдір трактор. Сен қызғылт түсті транспортты таба аласың ба? Бәрекелді! Бұл қызғылт әуе шары. Біздің каналымызға міндетті түрде тіркеліңіздер. Келесі кездескенше!